Қайырлы күн, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге өте нәзік, өте дәмді әрі оңай жасалынатын бананды пирог рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көрулеріңізге кеңес беремін. Барлық құрамы осы видеоның астында описание бөліміне жазып қоямын. Ең алдымен жұмыртқаның үстіне шым-шым тұз, қантты салып, миксермен әппақ болғанша шайқаймын. Жұмыртқалы массаның үстіне ерітілген сары майды салып араластырамын. Енді алдын ала електен өткізіп қойған ұн мен қамыр қопсытқышты аз-аздан сала отырып, миксердің ең төменгі жылдамдығымен араластырамын. Бананды бірнеше бөліктерге бөліп, шанышқының көмегімен езіп, қамырдың үстіне саламын. Күрекшемен бір келкі болғанша барлығын араластырамын. Форманы сұйық маймен майлап, қамырды құямыз. Алдын ала 160 градуста қызып тұрған духовкамызға 40 минут пісіремін. Піскенін міндетті түрде ағаш таяқшамен тексеремін. Ағаш таяқша құрғақ болуы керек. Суығанын күтіп, формадан аламыз. Қыздар, өте дәмді ас үйдің иісін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Сондықтан да міндетті түрде жасап көріңіздер. Бетіне қант ұнтағын септім. Өте нәзік, үлпілдек, дәмді, бір шайда желініп кететін дәмді пирог болды қыздар. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Рахмет, сау болыңыздар.